Алматыда да коронавирус жұқтырғандар саны 2 есе өскен, қыркүйек қазан айларында тіркелген науқастар 165-тен 360 адамға дейін жетті. Эпидемиологиялық тексеру жүргізгенде індетті көбіне ұжымда, көпшілік орындар, қоғамдық көлікпен көпқабатты тұрғын үйлердің кіреберістерінде жұқтырғаны белгілі болды. Алматылық әріптесім Жазира Оразқызы тікелей байланысқа шығуға әзір. Жазира, кеш жарық, мегаполистегі қазіргі эпидахуал қандай? Кеш шарық, Ләйлі, армысыздар, құрметті көрермен, алып шахардағы эпидахуал күрделене түсті. Соңғы күндері КВИ жұқтыру дерегі 40-60 жастағылар арасында 31%, ал 15-40 жас аралығындағы азаматтарда 42%-ді көрсетіп отыр. Бұған себеп бетперде тәртібін сақтамау, қоғамдық көлікте жолаушылардың көптігі. Сондай-ақ офис қызметкерлері арасында да COVID жұқтыру дерегі көбейген, ал жастардың түрлі жиын той, ойын-сауық кештеріне қатысып, жания мүшелеріне жұқтыруда жиілей түскен. Сондықтан санитарлық эпидемияға қарсы және профилактикалық іс-шараларды өткізу туралы жаңа қаулы шықты. Оған сәйкес көпқабатты үйлерде аптасына бір рет жүргізіліп келген дезинфекциялау енді 3 рет жасалады. Тұрғын үй кешендерінің баспалдақтарын, тұтқаларды, қабырғалар және балалар ойын алаңдарын түгел дезинфекциялау міндеттелді. Сондай-ақ қоғамдық көліктің тазалығы да енді жіті назарда болады. Автобустардың ішін соңғы аялдамада міндетті түрде дезинфекциялап жуу автопарк иелеріне міндетті талап ретінде ұсынылып отыр. Ләйлі, мендегі бар ақпарат әзірге осы, сөз өзіңде. Рахмет, Жазира. Айта өтейін, Алматыдан тікелей қосылған әріптесім Жазира Оразқызы.